Атандым, мұқан палуан, бала жастан. Ішінде күштілердің болдым астам. Талай-талай жерлердің дәмін татып, өтті дәурен осылай біздің бастан. И помни, с именем победителя идет имя его народа. Да пронеси ты по всему свету имя казаха. Оумень. Клянусь именем моего предка Кобланды Батыра, что я Мукан Мунайтбасов, отныне стану вашим верным заступником. Всюду, куда бы меня судьба ни занесла, я буду помнить обо всех вас. О моей родине мне будет напоминать запах родимых степей. Жымыққан Мұңайтбасов 1871 жылы 7 сәуірде Ақмола уезіне қарасты Саратерек болысының Жәдік деген елді мекенінде дүниеге келген. Кейбір деректер бойынша Қажымұқан 1883 жылы туылған. Кедей жанұядан шыққан Қажымұқан орыс байларына жалданып жұмыс істейді. Уақыт өте келе күрес жолына түсіп, той жиындарда халықтың назарына ілініп, бала балуан деп атанады. Қажымұқан қазақ елінің мақтанышы, алып күш иесі, теңдесі жоқ кәсіпқой балуан. Күрес өнерінің бірнеше түрін жетік меңгеріп, бәсекелестерінен басым түскен Қажымұқан әлем чемпионы атағына қол жеткізген тұңғыш қазақ батыры. Дүние жүзінің 28 мемлекетін аралап, сол жерлердің саңлақтарымен белдесіп, қоржынына 26 медаль салған. Көрші жатқан Ресей жерінің өзінде де Қажымұқанға тең келетін балуан жоқ еді. 1906 жылы Алманияда өткен дүниежүзілік жарыста Қажымұқан бәсекелестерін тізе бүктіріп әлем чемпионы атанады. Бірақ орыс басшылығына бұратана халықтың аты шығып жатқаны ұнамай, Қажымұқанды орыс есімімен өнер көрсетуге мәжбүрледі. Қазақ батырына Иван Чорный сынды лақап аттар қойылып, азан шақырылып қойған есімін жариялауға тыйым салынды. 1909 жылы өткен халықаралық жарыста Мұқан жарыс алаңына Қара Мұстафа деген атпен шығады. 1910 жылы оңтүстік Америкаға келіп, Аргентинаның Буэнос-Айрес қаласында ұйымдастырылған жарыста Америка чемпион атанады. Дәл осы уақытта түріктерден артық күресетін балуандар жоқ секілді еді. Тіпті орыстың алып денелі балуандары да ат басын түрік жеріне баруға жүрексінетін. Жымыққан Мұңайтбасов 1948 жылы оңтүстік Қазақстан облысы Бөген ауданына тиісті Ленин туы атты халқозда қайтыс болған. Мұқан атамызға арнап Темірлан ауылында ескерткіш орнатылған.